бывают, как и на скам бывают, фамилианс, еще есть. Бекбосонов Нурлан Кулебович. Мунда уже сегізінші жылым, қазір 37 жасқа. Мақтарал ауданынан. Есік жоқ шы? Мақтарал ауданынан, да. 30 жас. Қанша болды алғаныңызға? Қандай шағымдар болды? Қалғырып жүргеніме 7 жыл болып қалды. Басында, бастаған кезінде аяғымнан жүрсем шаршап қала беретін едім да, содан басталған. Кейін ойладым, мен енді қазір күні көбінесе машинада отыра береміз ғой, ойладым, сол машинада көп жүрмегеннен шығар деп мүмкін жүгіру керек шығар деп жүгірмекші болдым біраз, бірақ оны ешқандай не болмады, тәуір болмады да, шаршап қала беріп сол бұрынғыдай. Кейін бір жарты жылдай уақыт өтті. Жайлап-жайлап бұл одан сайын нашарлай бастады. Жүрген кезде бір 100 метрде жүргеннен кейін біреуді сүйреп барып қандай болып қиналы бастадым. Аяқтан ма? Әлсіздік аяқтан болды? Аяқтан басталған. Кейін басында, кейін барып бір... Қай жылда айта алмайсыз ба? Қай жылдан бастады? Бастаған негізі 2010-да мен неге түстім? Дәуметке де. Одан алдын басталған еді. 2009-да мен, да? 9-да басталған. Сосын? Сол аяқтан басталды, да? Әлсіздік болды ма? Әлсіздік болды, басында. Терлік кеден, сонай шаршайым. Тез шаршап кетесіз. Сосын невропатологқа барып көріндім, дәуметте. Сол жерде мүмкін ол грыжа шығарып, белімді түсірдеп еді МРТ-ға. Белімде грыжа бар екен. Екі жерде белімде грыжа бар. Қандай грыжа? L4, L5 де, L5 и S1-ді. Үлкен грыжа ма? Бірақ онынша үлкен емес. Не рейхендік? Біреу 5, біреу 6 мм сондай. Сосын, соған дәрі қолдар берді. Содан бері ұжы. Одан кейін тағы да екі рет мен ұжы. Тағы да көріндім, одан сайын ашамдан. Одан тағы да көріндім, сол мүмкін белді грыжа үлкейіп кеттім әді ойлай жүрдімді. Сол қалпында сондай. Жыл сайын ба, солай ма? Иә, сондай болды. Алты жыл негізі грыжа немдеп жүрдім. Нейрохирург көрді ма? Нейрохирургқа барғам, Алматыда, областан больницада. Фамилиясын ұмытпам, Бауыршан деген. Бауыршан деген. Сосын? Олай тұр, саған мүмкін операция жасатам ба деп сондай қаларған едім. Негіз сенің операция жасамай ақ негізінде бұл қорқатын нәрсе емес деді, сен үлкен емес деді. Сондай, ондай Алматыда бірінші больница бар бар, клиникалық больница. Сол жерде санаторий сияқты сонымен бөлім бар ішінде. Сол жерде балшық, массаж, сосынан вытяжка белді тарту сол бассейнде, сондайға қатыстым. Сол кезде сәл тәуір болған еді, мен ойладым сол. Ол бірінші неден кейін, ол 2012 жылдар ма сондай болатын. Кешіңіз, бір сұрақ. Әлсіздік ол бір шағым. Екінші, қандай сезім, сезімталдық сезім аяқта болды ма? Ондай не болған жоқ. Жүрем, жүрген кезімде аяғым әлсіз, аяғымның тапшық ұшып кете береді. Сондай болып жүрді. Кейін аяғыма кішкенті аяқ кейіндер алам, размер. Сонда да бәрі бұрындай болмайды да, түсіп қалай береді аяғыма. Аяғымыз сол екі жүрді ма? Еді. Мен өзім бұрыннан, білемен бір аяғымның еттері негізінде бұрын не болатын еді, күшті болатын. Балтырым бір аяқпен даже приседание жасап жүре беретін еді ол. Ондай күш нормальный болатын. Сол сізде 2009-дан бастап, нешеде болдыңыз сонда 2009-да? Қанша жасыңыз қанша болды? Сол 30-да шама, 29-30 шамасында, 29 жасында болды. 29, қазір сізде? 30-да, 30-да да енді. Қазір 37-ді әмін. 37-ді. 7 жыл болды. Тек қана сол әлсіздік аяқта, а қолда, денеде? Сол емделіп жүрдім ғой, ем қабылдап. Сосын...
жылдан жылға нашарлап жүрді ғой бәрібір. Сол емдер қабылдап жүрдім мен. Кейін соңғы осыдан бір 2 жыл алдым, уже қолым әлсірей бастағанын білдім. Қол күрестіруде біреулерден жеңіліп қалмаймын, мен қалай мен әжептеу деді ғой деп сондай өзіме таң қалдым да. Құрын күш болды. Өзімнен алысы жігітті де жеңіліп қалып, содан қолым мүмкін менде басқа бір аурулар бар шығар деп те өзім ойладым. Енді грыжадан бөлек. Сөйтіп бізден енді сол грыжа ауырғалы бер негізі көп оқып интернеттен түрлі болсалар осындай жағдайларды көп оқимын негізінде. Былайша айтқанда жалпы әлсіздік аяқтан басталды. Дененің, қолдың қанша жылдан дейін басталды? Қол басталғаны бір сол аяқтан уже шаршап, ол бастан сол сезгеннен бері бір 5 жылдан кейін. 5 жылдан кейін. 4 жылдан кейін басталды. 4 жылдан кейін. Бас ауырды ма? Бас жалпы ауырады ма сізде? Бас айналды ма? Бас ауырмайды ондай. Бас айналмайды. Айналған жоқ. Ожағы жоқ. И гриппен, мысалы, көп ауырасыз ба? Сізде бұрын буындар ауырған жоқ па? Кішкентай кезіңізде ондай болған жоқ па? Ондай болған емес. Екі дізе, екі қолдың мынау буындары ауырған жоқ па? Ондай болған емес. Гриппен, бруцеллезбен? Жоқ, оның бәрін бастапқыда осы анемия қатты неғылған кезде бруцеллез ба деп сондайға анализ тапсырды. Ожауындар ол жоқ болды. Ол қашан тапсырдыңыз? Ревматизм мүмкін деп оған бір тапсырды. Оның бәрі отрицательный болып шықты. Сол 2009-дан бастап, сол 2012-2013 жылға дейін уже бәрі анық болды. Иә. Диагноз сізге уже сол қай кезде қойылды? Диагноз маған өткен жылы қойылды. 2015 жылы. Осы март айында. Сіз жалпы сол кезден бері больницада жаттыңыз ба? Мынандай стационарное лечение қабылдадыңыз ба? Жоқ, стационарное лечение қабылдаған. Қабылдаған жоқсыз. Просто нейрохирургияға барып, осындай грыжаны емдеп жүрдіңіз. Иә, сол. Бірақ әлсіздікті тек қана осы 2012-ден 2013-ден бастап. Иә. Жалпы да? Иә, солай да? Сол. А қай кезде неврологияға келдіңіз? Невропатологқа? Мен айтып тұрмын, невропатологқа мен ең басты аяғым әлсіреген кезінде сол кезде бар. Бірақ ол кезде сол грыжа болған грыжадан деді. Анықтады. МРТ жасады кәдімгі. Иә. МРТ. Жарайды. Сосын Нұрлан, сізде қанша бала семьяңызда, өзіңіз қаншасыз? Өзіміз семьяда 4 ұл, 4 қыз, 8. 8 біз. 8 сіз. Сіз өзіңіз қай? Менен үлкен әпкем бар, бұл одан кейін ұлдардан үлкен мен. Мен жалпы үйде екінші баламын. Екінші баласыз. Папаңыз, мамаңыз нешеде қазір? Папам 60-та, мамам 61-де. Вроде жас. Сізді туғанда мамаңыз нешеде болды? 78 жылы, 54-тен 78 жылында болды. 54-тен? 78. 24 жаста болған ғой. 24-26. 54-ші жылы ғой. 26 болған. 26-да болған да. Нормально, жасы жақсы. Былай как раз өзі здоров. Сізде сіңлілер бар да, інілер бар, да? Інілер бар. Қарындастар бар, інілер бар. Сол ешкім ауырмай ма? Ешқайсы ауырмайтын балам мен. Ешкім? Ешкім ауырмайды. Папаңыз да, мамаңыз да? Папам да, мамам да. Атам да ауырмаған, оны сұрастым. Осындай бәрі? Иә. Мен бұны, бұл негізі тұқым қуалайтын ауру дегеннен кейін мен сұрастырдым. Дұрыс. Атам да, нағашатым да ауырмаған. Ауырған жоқ? Жоқ. Енді бұның жалпы бұл аурудың нелерін сұрастырамын ғой, әрі дәрігерлер алдаласын. Себебі не дейміз, тұқым қуалайды. Сондықтан сізден сұрап отырмыз. Папаңыз, папаңыздың, әкеңіздің інілер, ағалар бар ма? Бар. Бар. Олар
Сол. Сол олардың да. Ешқандай қазір бәрі тірі, ал... Әкемнің ағасы да, әнісі де ол тірі, олар ауырлар. Ондай ауырлар жоқ. Балдарында? Жоқ. Жоқ. Точно, сұрадыңыз ба? Білемін, көрдім. Так, білесі. Ну, в смысле, араласы жүрсіз. Мамаңыздың, шешеңіздің сол жақтан? Ешқан? Жоқ. Сұрадыңыз ба, көрдіңіз ба? Білемін. Қатынасасыз. Араласы білемін. Ешкінде жоқ. Тоже. Бағалары бар, сіңілері бар, інілері бар, да? Ешкінде жоқ. Точно. Точно, да? Ешкінде осындай сіз сияқты әлсіздік жоқ, да? Вообще жалпы жиі ауырасыз, ауырған жоқсыз, ауырдыңызға деген. Грипп, ангина, жиі ауырасыз. Ондай негізі жиі ауырмай. Бірақтан кейде бір, кейде бір рет ауыр бөтен негізі грипппенен. Осы биылда негізінде бір 2-3 күн ауырып, өзімді сәл емделіп, ем қабылдым. Осы сол жақтан деңіз көп ауырмайсыз, да? Грипппен ондай. Негіз ондай мен көп ауырмаймын. Просто анандай, анандай жер, воспаление болып, жоқ, да? Туберкулез ондай жоқ. Туберкулез жоқ. Туберкулез. 3 жасымда сарауырмен ауырған. Сарауырмен. Так, енді сейчас отключай. Мына жер соңға жетті. Ну, сіз. Ұялмай қалыңыз. Мына шорты қылайық, да? Шорты. Шорты қылайық. Шорты бар. Так, еще выше. Так. Ұялмай қалыңыз. Құрпаймыз. Мына біз ешкім. Каждый несет ответственность. Ни в коем случае. Арижон, ты понимаешь, да? Да, да. Конфиденциально. Конфиденциально. Во-первых, никому не показывать, никому. Только на этих. Ну ладно, ну ладно, я вам сама скажу. Так, теперь. Ты снимай, пусть мой вам пройдет туда и сюда. Обратно. Спиной. Так. Спиной. Вот так вот. Ну, все, и так дальше. Нормально, не долго. Вот так. Вот так. Слишком длинный, да? Вот так. Хорошо. Не давай. Павла Карамс. Павла Карамс. И козьмус тоже козьмус. Брюма? Хорошо. Балва брюма. Ну, прокололась просто, я веки поднимаю отсюда. Не смотрите? Да. Балва гаранс. Нет, карапту. Балва. Ну, я карапту. У вас такой тюрьмя карапус. Куртус. Брюма. Брюма. Да. Брюма. Брюма. Хорошо. Жалко. Так, в смысле курсетнис? Молодец. У вас такой тюрьмя карапус. Басыңызды көтермеңіз. Тісіңізді көрсетіңіз. Да. Хорошо. Тіліңізді шығарыңыз. Еще шыры. Қатыр-қатыр. Қатыр. А, деңіз. А, еще біз. Дыбыстап шығарыңыз. А. Еще біз.
А. Хорошо. Молодец. Так. Замкнул. Я замкнул этот. Так, ладно. И будем. Он как нажим, да? Да, он что там едет. Аурады, да? Бундар. Аурады, да? Жалко, жутну галайсис, жутмады. Бундар, бундар, жасыш, когда не жутал уже. Сушкинди хахалып шашалмайсыз ба? Жоқ. Сушкинди қақалмайсыз. Хорошо. Көзіңізді жұмыңыз. Бұлай басқан даура ма? Қатты болса да емес, сізді адам бұлай ауырмайды. А бұлай мен басқанда? Басқан кезде қатты болса да енді ауырып тұр ма? Бұлай басқанда? Жоқ, ауырмайды. Ауырмайды, хорошо. Көзді жұмыңыз, инен тыққанын сезіп тұрсыз ба? Сезім бәрі жақсы болмайды. Екі жағы, да? Бірдей ма? Иә. Бірдей. Иә. Так, былай. И былай. Бірдей, да? Иә. Хорошо. Сезіп тұрмын, да? Жоқ, сөйлемей ақ қойыңыз. Сосықтарым бір дейді, сондай. Только снимай, молчу снимай. Холодный на ощупь, холодный, синюшным оттенком. Енді бұлай қолды ұстамыз. Көзіңізді жұмып. Так, стоп, тұрмыз. Мынау саусақпен мұрын ұшына тигізіңіз. Әуелі бір қолмен сосын екі жұмып. Орнағыңыз. Екі жұмып. Тағы да. Бермегіз маған. Хорошо. Стоп. Мен бассам, сіз маған бермегіз. Бермегіз. Хорошо. Вперед өткен. Мен бассам, сіз маған бермегіз. Мен бассам, сіз маған бермегіз. Жату керек. Шапаңызды. Аяғыңызды бұлай қойыңыз. Екінші орында.
Мен өзімнен тартам, сіз маған бермейсіз. Хорошо? Просто я веки поднимаю. Не смотрите? Да. Балаға қараңыз. Балаға. На же сам бачит, да? Да? Ну, сыз. Явно полностью. Ну, шорты гладят, да? Шорты. Шорты гладят. Шорты гладят. Так, еще выше. Да. Давай. Вот, лучше купаться. Ну, она слишком. Каждый несет ответственность. Ни в коем случае. А режим ты понимаешь, да? Да, что... да. Конфиденциальность. Во-первых, никому да. Не показывать, никому. Только на этих. Ну ладно, давай, я могу сама. Так, теперь. Ты снимай, пусть мама пройдет туда и сюда. Ну, хорошо. Просто сюда ближе. Слева два балла силы мышц. Так, и да. А я ты не можешь слева. Мен сізген ине тұққан сіз тұрсыз ба? Сіз тұрым. Бәр жер бірдей ма? Бәр жақта қаттырық. Қай жерден? Қатты сәлден. Қай жерден? Жай сезден. Қай жерден бастар? Осы жерден бастар. Жай сезден, да? Так, бұлай. Бұл жақта сондай. Мына жерден. Қай жерден бастап? Мына жерден. Мына жерден бастап, уже жер сезеді. Жер сезеді. Так. Мына жерде жер сезеді. Мына жерде. Жер сезеді ма? Жай. Жай сезеді. Жай сезіп тұр да? Жай. Мына жерде жай сезеді. Былай. Жай сезіп тұр ма? Жай сезіп тұр. Жай сезіп тұр. Жай сезіп тұр ма? Иә. Хорошо. Айырмашылығы бар да? Мен екі жағында бірдей бірдей жай сезіп тұр. Мына жерден бастап иә мына жерден бастап уже жай сезеді да ты записал да хорошо жай сезіп тұр хорошо
сирек. Так, енді жәліп тұрамын. Екі аяқты жүрге түсіріп. Тұрамыз, сіз бұл бір аяқты бірге қойыңыз. Қолыңызды беріп. Көзді жұмамыз ба? Көз жұмсам жүрменде біз әріптепеді құқырауыздан. Көзді жұмыңыз. Қолыңыз бүлі мен сан жазам. Сіз маған айттыңыз қандайсын? Қайтадан. Бірінші үш жазыңыз. Бұлай? Төрт. Бұлай? Төрт. Қарышу. Бұлай ұстамын қандай соқ ұстап тұрмын? Соқ соқсақ, указательный пальцы. Мынау қандай саусақ ұстап тұрмын? Бұл да сондай. Хорошо. Қандай саусақ ұстап тұрмын? Так, үлкен басы бар. Не істеп отыр? Астына майыстар. Хорошо. Мынау қандай саусақ ұстап тұрмын? Бұл да сондай кем басы бар ма? Хорошо. Все. Заканчиваю. Назар аудару. Нашарлады ма жоқ там? Жоқ жаңдар. Әлінтесі жақсы бәрі. Айтыңызшы, есте сақтау қабілетін ашы? Есте сақтау қабілетін жақсы ол жағынан. Нелер айтқан жаңалықтар, мысалы, сөздер, осы бір күннің ішінде есіңізде сақтау тұрасыз ба? Отқаласыз ба? Жоқ. Санағанда, мысалы, 100-ден 7 алғанда қанша болады? 93. 93? 93-тен 7 алғанда. 87? Да. 86. Так, сосын, одан ғар? 86-дан ба? Аха. 86, 79. Одан ауы? 72. Одан ауы? 65. 58. 51. Так, жақсы, рахмет. Жақсы. Чем два хватит. Все, рахмет, рахмет, сізге көп.